Жағымды ауру қышыма қазған сайын жаның кірер, жағымсыз ауру геморрой, өзің көре алмайсың, біреуге көрсете алмайсың. Ассалаумағалейкум ағайын. Бүгінгі видеода көретіндеріңіз өздеріңіз білетіндей геморрой болып отыр. Жалпы геморройдың түрлері және де геморройды қалай емдеуге болады. Біздің арнамыздан алыстамаңыздар, тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Бүгін біз видеода ең керекті, маңызды, шұғыл ақпаратты беретін боламыз. Ол дегеніміз именно геморройды қалай отасыз, яғни операциясыз емдеуге бола ма деген сұраққа жауаптарыңыз болып. Стоп, ескерту. Жаман комментарий жазатын адамдарға кішкене ескерту айтып өтейік. Біздің каналымыз ешқандай дәріні іш, немесе мына дәріні алдына уколды сал деп үгіттемейміз. Немесе врачтарға барып емделмеңіздер деп үгіттемейміз. Біздің мақсатымыз қазақ халқының медициналық сауаттылығын арттыру ғана. Қазақтың барлығы қалада тұра бермейді, орысша түсіне бермейді. Орысшаның о әрпін түсінбейтін, сонау шалғын ауылдарда егін егіп қой бағатын қазағым бар, соларға арналып та отыр. Сол себепті жаман комментарий жазатын кісілер өтініш, кішкене сабыр сақтасаңыздар болады. Біздер ешқандай курс сатып, менің курсымда ал, платный курстарымызда қатыс, әлде мына кітап сатып ал, ақша өткіз деп айтпаймыз. Тек қана сіздерден қолдау, яғни қазақ тілінде болатын медициналық пайдалы кеңестерді ғана біз жеткізіп беріп отыратын боламыз ағайын. Геморройдың екі түрі болады. Яғни сыртқы және ішкі болып табылады ағайын. Орыстар наружный және де внутренний деп атайды жалпы. Бірақ біз өзіміздің халқымызда оны еркек және ырғашы деп айтып кетеміз. Енді бұл жерде разницасы неде, неден пайда болады, иә? Бұның разницасы жалпы бір-бірінен айырмашылығы ішкі геморрой кезінде іште жалпы прямая кишка дейміз ғой, арттан жағатын анальный отверстие, анальный, именно тесік болады. Соның ішкі жағында узелдар, яғни түйіндер болады. Геморройдың узелдар деп атаймыз. Сол узелдар, яғни түйіндер, мына жақта ішінде 4 сантиметр іште болады. Сол узелдер әр дәретке шыққан сайын, яғни белсенділік арттыра береді. Енді не үшін, қай уақытта ол қанайды? Ішіңіз қатқанда, немесе ішіңіз қатты өткен кезде, жеп атқан тағамыңызға көңіл бөліңіз деп әр видеода айтып өтеміз. Ол не үшін керек? Яғни егер үлкен дәретіңіз дұрыс болып келетін болса, мына жақтан ана түйіндерге тимей өтеді, өзі ақырын жайлап өтіп кетеді. Егер үлкен дәрет қатты тастай болатын болса, ана іштегі түйіндерді жыртып өтеді ағайын. Жыртып, кәдімгі жыртқан кезде, үлкен дәретке шыққан кезіңізде, былай кішкене қарайтын болсаңыз, қанмен бірге шығып кетеді. Қанның әрбір каплялары болуы мүмкін, или көп қан ағуы мүмкін. Вот соны ішкі, яғни внутренний геморрой деп атаймыз. Енді келесі мәселе сыртқы геморрой. Яғни еркек түрі, былай айтқанда. Ол қалай болады? Яғни шығып кететін болады. Астыңғы жақтан, яғни прямой кишкадан шығып тұрады. 1 сантиметр, немесе біз практикамызда көргенбіз 4 сантиметрге дейін шығып кететін жағдайлар болған ағайын. Ол өтірік нәрсе емес, ол шындық. 4 сантиметрге дейін өзіңіз ойлаңызшы, астыңызда мынандай нәрсе салбырап тұратын болса, қандай жағдайда боласыз? Қорқып шошып кетесіз ғой, дұрыс қой, Сол себепті ол неден шығады? Қатты күйінгеннен шығады ағайын. Бағана айтқандай, егер тамағыңыз, үлкен дәретіңіз қатты тастай болатын болса, жұмсақ болмайтын болса, онда ол міндетті түрде шығады. Бірақ оны қайттан кіргізудің өзі бір ғанибет ағайын. Қолмен кіргізе алмайсың, кіргізгеннің өзі неприятно, былай айтқанда. Сол үшін көбінесе хирургтарға, яғни проктологтарға жүгініп жатады. Именно сол астыңғы жақты аналды, яғни анальный отверстияны бақылайтын, зерттейтін және емдейтін адамды кім дейді? Проктолог деп атайды. Проктологқа барып тұрғаныңыз жақсы. Егер сізде кішкене қанау, ішіңіз қатып қалып, қиыншылық, астыңызды қышу, күйдіру болып жатса, онда міндетті түрде проктологқа барғаныңыз жөн. Проктолог сізге басында қандай да бір свечалар жазып беру мүмкін, препараттар, қазір ішетін дәрілер жазып береді. Ол свечаларды қолдануыңыз мүмкін, бірақ ол свечалар емдемейді.
Тағы да бір айтамын, емдемейді, свечалар симптоматикалық белгілерін жоятын болады. Симптоматикалық белгілер дегеніміз сол бағана айтқандай қышу, күйдіру, қанау дейміз, кішкене ісіп кету, соларды уақытынша қойдырады. Именно геморрой өте жақсы емі бар, ол да болса операция түрі. Бірақ операция түрі біз ойлағандай қорқынышты емес. Қазіргі таңда лазермен де істеп жатады, мысалы үшін, или операциялық баяғыдай именно скальпельмен кесіп дейтіндей сондай жағдайлар болады. Бірақ біз оның ешқайсысына қорқамыз, былай айтқанда баруға да, мысалы үшін, проктолог түгіл, стоматологқа да баруға қорқамыз ғой кейбір кезде. Сол себепті проктологқа егер бармасаңыз, проктолог егер сізде анық геморрой болатын болса, бірақ операция істеткім келмейді, қорқамын дейтін болсаңыздар, геморройдың жаттығумен емі бар ағайын. Біз сіздерге соны көрсететін боламыз, яғни Тибет медицинасынан алып келген нүктелер, геморройды жоятын және емдейтін нүктелер ағайын. Түсінікті ғой? Бірінші жаттығу ішкі және мынау внутренний геморройды емдеу үшін арналған. Оған біздер бірінші мынандай бір қаламсап керек, яғни ручка дейміз ғой, қалам немесе ручка керек. Ішкі геморройдың нүктелері, точкалары мынау 3-ші саусақты, 4-ші саусақтың мынау ұштарында болады. Сол ұштарын ручканың, қаламсаптың мынау нүктесімен, мына жағымен, немесе мына жағымен, кімге қалай ыңғайлы. Өйткені мына жағы бір кісілер шыдай алады, біреулер шыдай алмайды. Сол себепті бұлай сағат тілімен, яғни по часовой стрелке айналдырамыз. Именно мынау көріп тұр ғой, мына точкалар мына жерде. Мына жерде бұлай көрсеткен кезде, мына жерде точкалар болады. Геморройдың точкалары осы. Именно ішкі геморройдың, естеріңізде болсын. Ең главный айтып кететін жайт бар. Осы жаттығуларды бастаған кезде, енді бастап атқан кезде, обязательно жылы сумен дәрет алып алыңыз. Сабындаудың қажет жоқ. Жылы сумен дәрет алып алыңыз. Неге десеңіз, жаттығу кезінде мынау үлкен дәреттің қалдықтары мынау астыңыздан кішкене бөлінуі мүмкін. Өйткені бұл точкалар тікелей сол именно прямой кишкаға әсерін береді, геморройға әсерін береді. Сразу причем әсерін береді. 2-3 минутта әсерін. Сол себепті астыңғы жақ кішкене босайды. Босаған кезде, кішкене мынау үлкен дәрет шығып кетуі мүмкін. Сол үшін тазаланып алыңыздар деп атқан жерім сол. Енді бұл ішкі геморройды сөйтіп 2-3 минут оқалаймыз, яғни мына ручкамен массаж істейміз былайынан. Или сізге қиын болса, әлде мына былай істесеңіз де болады. Былай істеп 2-3 минут бойы. 2-3 минут бойы. Енді ал наружный, яғни сыртқы геморрой дейміз, ең көп кездесетін өз негізі сыртқы геморрой. Ең көп кездесетін. Сол себепті оның нүктелері, яғни точкалары мына жерде болады. Яғни 3-ші саусақ пен 4-ші саусақтың арасында болады, мына жерде. Мына жерде. Дәл осы жерде кішкене қаттырек басып, сағат тілімен 2 минут айналдырамыз. Сағат тілімен 2 минут айналдырамыз. Мына жағына да сағат тілімен 2 минут айналдырамыз. Түсінікті ғой, 2 минут мына жақта, 2 минут мына жақта. Егер сіз солақай болатын болсаңыз, онда сол қолдан бастайсыз. Егер сіз оң қолмен жұмыс істейтін болсаңыз, оң қолда бастайсыз. Оның разницасы бар ағайын. Енді келесі жаттығу ауруды басу, яғни геморрой кезінде ауырады, оны бәріміз білеміз. Егер геморроймен ауыратын кісілер болатын болса, қайсынан сұрасаңыз ауырады деп айтады, білесіз ғой. Сол себепті геморрой дәретке шығып қалғаннан кейін геморрой мазалап жатады. Сол кезде мына жерде ауруды басатын точка бар. Дәл осы мұрынның астында. Дәл осы жерге сағат тілімен 2 минут айналдырамыз. 2 минут айналдырамыз. Тек қана сағат тілімен 2 минут айналдырамыз. Осы геморройдың ауруын басатын нүкте осы болады. Түсінікті ғой? Яғни, внутренний геморройды қою үшін мына ұштары, саусақтың ұштары, ал сыртқы геморройды мына жер и мына жер. Ауруды басатын мына нүкте. Енді келесі ең осының жаттығудың барлығын, яғни түйіндейміз, бұл айтқанда бітіреміз. Немен? Мынандай бір қамыр жаятын оқтау керек. Үйде барлығында бар шығар енді. Қазақпыз ғой, енді қамыр жаямыз ғой. Сол себепті мынау оқтауды алып, қолды түзу қойып, былай екі қолды былай түзу қоясыз. Және де тура кір жуғаннан кейін кірді сығу керек қой, кірді сығатындай қылып істейсіздер. Ішіңізге дем жұтып, деп сразу шығарып жібересіз. Ішіңізге дем жұтып, шығарып жібересіз. Яғни
кір сығатындай, тура бір кірді сығып атқандай қатты бір 50 секунд, 40 секунд жетеді. Бұл яғни для закрепления, дұрыс па? Яғни осы жаттығуларды барлығын аяқтау үшін соңында күніне 3-ақ рет жасайсыздар ағайын. Таңертең, обедте, кешкісін жұмыста болсын, қалаған жеріңізде жасасаңыз болады. Жасай отырып бір апта күтесіздер, яғни ол бірден осы уақытқа дейін болған геморрой емделіп кете қоймайды, бір апта бойы емделесіздер, яғни сыртқы геморрой болатын болса, ішіне қайта кіретін болады. А егер ішкі геморрой болатын болса, онда іштегі түйіндер бетіне қабық байлап, яғни қанамайтын болады, және де өзі ақырын-ақырын белсенділігін жояды. Сол себепті қанау тоқтайды. Түсінікті ғой, иә? Ал құрметті көрермендер, бүгінгі жаттығуды өте пайдалы болды деп ойлаймын өздеріңізге. Егер де бір геморроймен ауыратын болсаңыз, немесе геморроймен ауыратын кісілер болатын болса, туыстарыңыз, достарыңыз болатын болса, осы видеоны көрсетсеңіздер, өте нұр үстіне нұр болады ағайын. Және де алдағы уақытта біздің де қалған видеоларды көріп жатасыздар. Жалпы іш қату, және де іштің неден қататынын, іш жүру, іштегі газды емдеу деген жалпы жаттығулармен жасалған, бұлай Тибет медицинасынан алып келген жаттығулардың барлығын көрсеңіздер болады. Біздің каналымызға өтіп, және подписка жасап, лайк басып, және комментарий қалдырыңыздар. Қалаған сұрақтарыңызға біздер жауап беруге тырысамыз ағайын. Сол үшін комментарийді аямай, ұялмай жазыңыздар ағайын. Дендеріңіз сау, денсаулықтарыңыз мықты болсын.